түркістан қаласының тұрғындары арасында ондағы темір жол бекетінде есірткісіз болашақ республикалық іс шарасы жүргізілді аталмыш шараға түркістан полиция бөлімінің қызметкерлері түркістан қаласы теміржол бекетінің басшысы мен қызметкерлері дене шынықтыру және спорт басқармасының тарапынан 2022 жылы уфа қаласында өткен әйелдер күресінен жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатының жеңімпазы нилюфар раимова және жастар орталығының еріктілері қатысты ерікті жаста есірткі наша қорлыққа қарсы акция ретінде флешмоб өткізіп спорт шеберлері жастарды спортпен шұғылдануға салауатты өмір салтын ұстануға және есірткіден аулақ болуға шақырды іс шара соңында облысымыздың тұрғындары мен қонақтарына бағалы сыйлықтар мен есірткіге жол жоқ деген жазуы бар арнайы жүз дана футболка 100 дана бас киімдер 200 дана бетперде мен 300 дана сусын түрлері таратылды сонымен қатар есіркіге, наша нашақорлыққа қарсы арнайы дайындалған 500 түсіндірме парақшалары қала тұрғындары мен жолаушыларға берілді